мынандай хунтылық дәреже бізге келіп болмасына қатысты кейінгі қоршаған жасушалар дегенде оның қалай ең кемімен 10% оралмандарға қабылдауымыз керек. Себебі шетелден бәрібір ертең кейін болса да келеді, оларға да жер болады. Сондықтан біз олар үшін бір жерді қалдыруымыз керек. Кеше ғана президент берімен кездескенде бір өте жақсы ой айтты меніңше. Жер комиссиясы компромиспен шешім қабылдау керек. Меніңше осы төртінші күн тәртібінің төртінші сұраққа келсек, қазір жерді сату-сатпау, шетелдіктерге жалға беру бермеу, қоғамымыз екі бөлініп отыр. Сондықтан біз компромиске дайын болмасақ, мына түгел шешімдерді әдеше жүзге асырмас дейін, біз бұл мораторийді әрі қарай 5 жылға ұзартуымыз керек. Қазір жерді сату, шетелдіктерге жалға беру ешкім дайын емес. Халықтың сана сезімі дайын емес, мемлекеттің тәжірибесі дайын емес деп ойлаймын. Жалпы аумағы 272 миллион гектар. Оның ішінде ауыл шаруашылығына пайдаланылып жүрген жер 100 миллион гектар. Бос жатқан босалқы жер 100 миллион гектар. Жер 2003 жылдан бері сатылуда. Сол жылғы жер кодексі қабылданғаннан бері жердің 3 миллион гектары жеке меншікке сатылған. 65 мың гектар жер шетелдіктерге жалға берілген. Шамамен 1.7 миллион гектар жер алғашқы сатылуға дайындалды. Енді Мұхаммедкәрім Қажырбайұлының мәліметіне тоқталады. Еліміздің барлық көрікті жерлері әлде қашан сатылып кеткен. Бәрінің сырты шарбақпен қоршалған, ішіне мүлдем кіргізбейді. Кіргізетіндері әкесінің құнын сұрайды. Мысалы, Көкшетаудағы Бурабай, Шымкент қаласы маңындағы Машат, Шатқалы, Маңғыстаудағы Ақмыш пен Тамшалы. 1994 жылы Қазақстанның 10 миллион гектардай жерін Ресей әскери полигон ретінде 80 жылға жалған. Ол полигондардың аймағында онкологиялық аурулардың деңгейі орташа статистикалық деңгейден 10-12 есе, ана мен бала өлімі 2-3 есе жоғары. Қазақстанның ішінде Ресейдің полигондары мен әскерлерінің болуы ол аннексияның бір түрі. Елдегі қоғамдық ұйымдар мен зиялы қауым өкілдері Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік комитетінің кеңесінің алдында Ресейдің Қазақстандағы әскери полигонын жауып, ондағы әскерді елден шығару мәселесін қойды. Бұған қоса айтарымыз, жер туралы шындықты айтқан Макс Боқаев пен Талғат Аянды түрмеден босатуды талап етеміз. Жуырда жердің ірі иеленушілері туралы ақпарат мемлекеттік құпиялар қатарына жатады. Яғни ол жайлы арнайы заң бар. Жердің иесі жайлы ақпаратты меншік иесінің келісімі бойынша ғана жариялауға болады деген пікір айтылды. Еліміздің үлкен қалталылары, үлкен ұрылары өздерінің жағдайларын жақсы қарастырған екен. Ондай әділдік абыройынан жұрдай заңды бәріміз бірлесіп өтінеге аттандыруымыз керек. Мәселен, барлық таулардың етектері, шұрайлы жерлері, үлкен билік басындағылардың жақын туыстары, інілері, қыздары жекелендіріп алған. Егер ол мәліметтер жарыланса, миллион гектар жер иеленген Терещенконың өзі далада қалуы әбден мүмкін. Бұл саладағы шындық ашылмай, елімізді үлкен қауіпке бөлеген жер проблемасының шешілуі мүмкін емес. Менің айтамын. Жиналыс барысында бір мәселенің төңірегінде әркім өзінің біліміне
өмірлік кәсіби тәжірибелерде өмірге көзқарасына байланысты әрі пікірлерін білдірді, кеңінен талқыланды. Атыраулықтардың пікірін, ниеттерін айтқан өтініштерін оңды елеңіздер. Расында да бұл өзекті мәселе екені рас, сондықтан бүгінгі осы ортаға салынып талқыланған мәселе алдағы уақытта комиссияның жұмысының шешім қабылдауына өзінің үлесін қосады деп сенеміз. Жиынның басында Тайжан мырза біраз сұрақтар қойған болатын, соған жауап беруге ақпарат беруге рұқсат етіңіздер. Сарайшықтағы мына жерде бір келіншек отырып кетіп қалды ғой жаңа. Сарайшықтағы барсыз ба? Сарайшықтағы жер неге 620 гектар жер неге басқаларға беріледі деген сұрақ болды. Сізге ақпарат берейін. Ол 620 гектар қазақстандық азамат Мирзоев дегеннің жеке меншігінде 2005 жылы алған ол жерді. Қазіргі таңда сол жерде 170 гектар декоративті ағаш егеді бұл. Үйеңкі, керек, ива егіліп жатыр. 40 гектар жерге бір жылдық мал дақылдарын шөптер егеді. Алдағы уақытта 100 гектар алмабақ егу жоспарлануда. Және сол жерде медицина бағытында егін шөптер егу жоспарлануда. Себебі ол кісі мына Атыраудың түбінде фармацевтикалық фабриканың құрылысы жүріп жатыр. Құны 7,4 миллион теңге. Соны құрылтайшылардың бірі сол жерде еккен өсімдіктерін сол фабрикада қолданып. Екінші сұрақ, Сарайшыққа көңіл бөлінсе екен деп жанұзақ әкімі айтқан мәселесі. Хандарымыз сол жерге жерленген, қазақтың киелі жерді ешкім сөз жарыстырмайды. Кезінде Бақтығожа Салахатдинұлының тапсырмасымен жобалық сметалық құжаттама жасақталып, барлық құны 1,600,000,000 теңге. Ал сол Сарайшықтың 1,5 километрін бекіту керек. Қазіргі таңда 100 миллион теңге бөлініп, конкурстық процедураны өтіп жатыр. Келесі жылы жан жетсе бітіруді жоспарлап отырмыз. Үшінші мәселе Тайсойған полигоны. Тайсойған полигонының аумағы 720 мың гектар болған болатын. Және Қазақстан үкіметінің жүргізген келіссөздердің нәтижесінде қазіргі таңда 625 мың гектар жер қайтарылды. Қазір қалғаны 125 мың гектар. Ол Ресей Федерациясы арасындағы Ресей Федерациясы мен Қазақстан Республикасының арасындағы мемлекеттік келісімшарттың негізінде қолданылып жатыр. Бұл анықтамалық. Басқа да сұрақтарыңыз болатын болса, қазір жауап беремін, қажет болса артынан да жауап беремін. Сондықтан Асқар Исабекұлы, тағы да қош келдіңіз деп отырып, комиссияның жұмысы алдағы уақытта да нәтижелі болып, осы халықтың айтқан пікірлерін ескеріп отырып шешім қабылданатынына біз сенеміз. Рахмет.
сол, кішкене сол өңірді бөліп қарап. На мой взгляд, мы пришли к пониманию, что все-таки вот дискуссия, она не была напрасной. Мы убедились, что в нашем земельном законодательстве было много, будем так говорить, если не белых, то светлых пятен, которые сейчас однозначно будут зафиксированы. Мы пришли к пониманию, что все-таки недостаточно правильно все это сопровождалось, и действительно имеется очень много факторов, где благодаря каким-то законодательным нестыковкам имели место разные манипуляции, к сожалению, и таких было немало. Мы пришли к этому пониманию, и законодателям нужно будет эти вещи исправить, предложений собрано на этот счет очень много. И также мы пришли к четкому пониманию того, что контроль за использованием земельных ресурсов страны должен быть более конкретным, более четким, более, если хотите, жестким. Первое заседание, если вы помните, делает Савр, который известный аграрий, да. Он говорил, что да, надо и иностранцам давать, ничего бояться не нужно и так далее. То сегодня рядом, Савр, да? Говорит, те люди, которые заявляют о том, что землю надо отдавать иностранцам в продажу, тех людей надо называть изменниками Родины. Это серьезная эволюция? Я думаю, это серьезная эволюция. Но это эволюционирование взглядов, оно касается только участников комиссии или Я надеюсь, что я думаю, что все-таки, ну, я немножко... Ведь никто по 5-6 часов не будет слушать эти доклады. Понимаете, это все остается, во-первых, историей. Да? Почему наши коллеги некоторые говорят, давайте, говорят, персонально, говорят, почему надо называть имена и так далее. В любом случае, если история открывает гораздо более древние, да, пласты, то когда вот есть век интернета, когда любой твой месседж, который ты неосторожно где-то даже написал в социальных сетях, может перед тобой выплыть каждые 2 минуты, да, и каждое новое поколение может открывать, то, в принципе, это очень достаточно серьезное давление, скажем, на членов комиссии тоже. Есть моменты, в отношении которых мы еще не пришли к единому. Это, например, открытый кадастр с именами. Да, да, да. Вот самый интересный вопрос. Да, это мы не пришли, потому что сейчас существует закон о личной информации, защите личной информации. Этот закон нужно поменять. Я это в своем докладе сказал, что земля — это не квартира, это не счета, это не личное имущество, это общенародное достояние. Поэтому здесь информация должна быть. Следующий момент, это к чему мы не можем еще прийти, к тому, что фирмам есть иностранное участие, земля дается в аренду, продается ли она таким фирмам, потому что как физлицо мы решили, а есть еще лазейка, где можно через фирму зарегистрировать фирму, и тогда уже как юрлицо действует, но хозяева-то все равно иностранцы. 49%. Это тоже больше. К этому мы еще не пришли, к единому мнению. И, конечно, самые главные 2 политических вопроса, в принципе, возможно ли торговать землю и возможно ли эту землю давать в аренду иностранцам. Вы видите, что это самый главный вопрос. По этому вопросу еще нет согласия, мы еще к нему идем. Халық түсініп отыр, халық шешіліп жатырған жердің мәселесі, және мұнда комиссияның несіне ризамыз, шешіліп жатыр, жақсы. Бұл үшін біздің мына отырған елім жерім деген балаларды...